Қымбатты телекөрермен, эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Қонақжай студиямызға келіп жайғасқан меймандарымыз бар. Қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Бүтін бір әулет деп айтуымызға болады, бүтін бір отбасы деп айтуымызға болады. Күні кеше ғана халықаралық балаларды қорғау күніне орай өткізілген қол арбалар шеруінде бірінші орынды жеңіп алған біздегі жүлдегерлер бүгін бізде қонақта. Сәрсекенова Күләш ханым, Абылова Асылхан және қос бірдей бүлдіршіндермен бірге Тұрдыбеков Арсен және Тұрдыбеков Әмірхан. Қош келдіңіздер. Рахмет. Қош көрдік. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Өте керемет, рахмет. Бағдарламамызға келгендеріңіз үшін арнайы уақыттарыңызды бөліп, ұйқыларыңызды қиып, ризашылығымызды білдіреміз. Ендеше сұхбатымызды бастайық. Өздеріңізбен бірге күні кеше ғана өздеріңіз жүлделі бірінші орынды алып жатырсыздар. Құтты болсын. Еншілеріңіз ары қарай майлана берсін деген тілегімізді білдіреміз. Ендеше Күләш ханым, алғашқы сөз кезегі өзіңізде. Осынау қол арбалар шеруі байқауына қатысу кімнің қандай идеясы болды? Негізі келінің идеясы болды, мен қолдадым. Сонымен осы қол арбалар жарысына қатыстық. Сол домбыра кейпін шығардық, сол қол арбамызды домбыра кейпіне келтіріп, сол қол арбалар жарысында бірінші орын алдық. Негізі қатысушы бізде Әмірхан, иә? Әмірхан қатысушы. Айта кету керек, Әмірхан қатысып отыр, менің жанымда тұрған. Домбыраны көріп тұрсыздар ғой. Иә. Коляска деп айтамыз, қол арба ғой, иә? Енді арбаға осыны домбыраның мүсінін жасап қатысыпты. Ендеше Асыл ханым, өзіңізге сөз кезегін берейік. Бұндай байқауларға қаншалықты жиі қатысасыздар негізі? Жалпы мен бұл байқау туралы қалалық мәдениет үйінің инстаграм парақшасынан көрдім. Бірден қатысуға бел байладым. Балам қазір 6 айлық, 6 ай болса да мінекей осындай керемет жарысқа қатысып бірінші орын алып жатыр. Әкесі екеуміз кешігіп күлеміз, 6 айында осындай бірінші орын алады, рейтинг өскенде қалай болады деп күліп жатырмыз. Әрине сеніміз мол осы балаларға. Болашақта тек осы балалардың жарық жұлдыздары болып биіктен көрінсе, ата-анаға одан артық арман жоқ деп ойлаймын. Әртісімен ойнап отыр ғой. Жалпы бұл домбыраны тігу, яғни осы бір идея кімге келді? Жалпы бұл идея болғанда, егер білсеңіздер, Айшолпан Төлеутай деген ақын қызы бар, егер білсеңіздер. Соның инстаграмын осыдан 3-4 күн бұрын қарап отырған кезде домбыра үшін күйінген бір жылаған видеосы бар екен. Сол видео маған өте қатты әсер етті. Ол жердегі жылаған себебі Флай Арыстан самолетіна. Флай Арыстан самолетіна осы домбырасын кіргізбеген екен, қолына ұстауға, багажға салып тастауғысы келген. Бірақ сол үшін күйініп домбыраны неге мен өзім қолыма алып жүрмеймін деп сол үшін жылап күйінген, сол үшін неге осыны біздің ұлттық аспабымызды өзіміз қорғап, неге өзіміз қолдамасқа деген мақсатта осы домбыраны өзіміздің ұлттық аспабымызды жасауды өзім ұйғардым. Бұл жұмысты жасауға маған 3 күн уақыт кетті. Бірінші күні базарға барып заттарын алдым, екінші күні құралдарын дайындап қидым, үшінші күні тігу жұмысымен айналыстық, сөйтіп үш күнде осындай керемет дүние жасап, бірінші орынды иелендік. Негізі алғаш қатысу сіздің инициативаңыз болды деп айтты. Бұдан бөлек өзге де байқауларға қатысып тұрасыздар ма негізі? Иә, бұл енді өнерлі отбасымыз десек артық етпейді деп ойлаймын. Өйткені ең бірінші мен 2020 жылы, қателеспесем, үлгілі келін байқауына қатысып екінші орын алғанмын. Одан кейін мама екеуміз ене мен келін байқауына қатысып, онда тоже екінші орын алдық. Одан кейін кешегіде осы наурыз айында абысыныммен, өзімнің туған абысыныммен жарысқа қатысып, ол жақта қатысушы ретінде лауреат атандық. Күләш ханым, жалпы осындай бір байқауларға деген сіздің көзқарасыңыз қандай? Балдар өздерін істеп жатса, мен әр уақытта қолдаймын балдарымды. Олардың сондай идеяларын мен әр уақытта қолдап отырамын балдарды. Енді сіздердің жаскерлеріңізде бұндай байқаулар болған жоқ қой расында. Дегенмен сіздер көрмеген қызықты осы балалар көрсін деп жүретін осындай аналарымыз аман болсын. Ал өзіңіздің жұбайыңыз, жарыңыз қалай қабылдады? Өте жақсы қабылдады, мен жолдасым жалпы. Сонда идеяларды мен айтып бастасам, ол әрқашан қолдайды, қай жағынан болса да мотивация береді. Әрқашан осы орайда осы эфирді пайдалана отырып, мамаға және жолдасыма рахметімді айтқым келеді. Қандай істі бастасам да, алға, бас артыңа қарама, баланы алып қаламыз, үйдің шаруасында өзі жасалады.
ештеңеге қарама, алға қарай басыңдар, өсіңдер, өніңдер деп әрқашан мама мен үйдегі папамыз айтып отырады. Солардың осы кісілердің ақпатасымен осындай жетістікке жетіп жатырмыз деп толық айталам. Ал өзіңіздің келін болып түскеніңізге қанша уақыт болды? Бұйырса, 6 жыл болады. 6 жыл. 6 жыл болады. Енді ата-аналарыңыздың ақ батасымен осыны байқауға қатысасыздар. Ал кімнің мотивациясымен қатысасыздар? Мотиваторларыңыз кім? Мотиватор мен өзім деп айталам. Мен өзімді өзім жігерлендірем, өзіме өзім сенем, айнаға қарап тұрып, сенің қолыңнан келеді деп өзімен өзім әңгіме айтам. Сен бірінші орын аласың, сен осы бірінші орынға лайық болу керексің, сол үшін жақсылап жұмыс жасау керексің деп. Мотиватор өзім деп айталам, басқа мен ешкімнен мотивация алмаймын. Алтайлық Әмірханның жеңісін көріп отырмыз. Ал Арсеннің ше? Арсен мойныңа не тағып алған? Арсен, сол медаль ғой кеше тағып алған. Бірінші орынды медаль алдық біз кеше. Кеше медаль алдық. Кешегі жастағы медалымыз ғой. Балабақшада ма? Мектепте? Иә, балабақшада Айгөлек балабақшасына барады. Айгөлек балабақшасына барады. Қазір енді ол жерде белгілі бір байқауларға қатыса ма? Жоқ, ондай қазір байқауларға қатысып жатқан жоқ. Біз сол барып келгенімізге мәз болып жүрміз қазіргі таңда. Әне алдағы уақытта әрине өнерлі отбасы болғаннан кейін сенің де өнерден алшақ болмайтынсыз. Иә, музыкаға өзі жақсы, ән айтқанды жақсы көреді, жалпы билеген жақсы көреді, колонка, микрофон дегенді жақсы көреді өзі. Микрофон ма, колонка жақсы көреді. Бұйырса бір үлкен өнер азаматы болғалы тұрған шығар. Димаш ағасы сияқты белгілі әнші болса деген енді тілегіңіз бар, бұйырса. Әумин. Әумин. Бұйырса болады, аман. Қияш ханым, жалпы өзіңіздің қанша келініңіз бар? Менде 3 келін бар. 3 келін. Бір қызым бар, 3 ер балам бар өзі. Бізде отбасымызда 4 баламыз бар. Жолдасым екеуміз. Сол 4 баланың бұл бала кіші келінім. Қызым Астанада тұрады, жолдасы менен, семьясы менен. Сосын ер бала, қыз баланың үлкені қыз бала сол. Содан кейінгі 2 балам қасымда тұрады. Ол балдар бөлек, өздерінің семьялары бар. Мынау кенже балам, кенже бала келінім қазір келіп отқан, кенже келінім. Кенже баламмен бірге тұрамыз. Жалпы келіндерге тәрбие беруде негізі бір қиындықтар туындамады ма? Енді әрқайсысы әр үйдің ерке қызы деген секілді. Әрине, бұл енді келінді келгеннен кейін өзіңнің отбасыңа қарай бейімдейсің ғой. Әркім өзінің отбасыңа қарай бейімдеп, ол да енді біреудің тәрбиелеп өсірген баласы ғой. Оған енді мынауың олай былай демей айтып жайлап өзіңе қарай бейімдейсің, келіндерін бейімдейді деп ойлаймын. Менің 3 келінімді деп айтпай әйтеуір бірінен бір өтіп тұр деп айта аламын. Енді әйтеуір бір бірімен көмектесіп бірдеңе істесе бәрі бірігіп істейді үйде де, шаруашылықтарда да солай. Мысалы кіші бұл біздер енді семьяда үлкен семья болып біз отырғаннан кейін барлығы енді біздің үйде ғой негізгі шаруашылықтар істелген уақытта сол апасына айтып ең үлкен апасы бар сонымен ақылдасады одан кейін екінші апасы бар сол бір бірімен осы үшеуі бірігіп жасайды сырған жасағанда үшеуі бірге жасайды. Ал осы тату ұстаудың сыры қандай? Сырмен бөлісіңізші. Білмеймін, қазір қоғам дерті ғой енді бұл деген. Иә, бұл енді келінде енді бөтен елден келгеннен кейін меніңше енді көп жағдайларда келген жерге де байланысты болады деп ойлаймын. Мен енді өзім келгеннен кейін осы балдарды енді бесіктен бел шықпай жатқан күттай балдар біреудің баласын аласың ғой енді алғаннан кейін ол балаларды өзіңе тәрбиелеп осындай тәрбиелесең тәрбиесіз бала шығады деп ойламаймын. Балдарды енді кішкене кемшілігі болса кешіру керек жетістіктеріне мақтанып отыру керек деген сияқты сондай балдарды қолпаштап отырсаң ол балада өзіңнің балаң ғой енді келген балаң әкелгеннен кейін ол сенің балаң сондықтан солай қылып өзім солай тәрбиелеймін балдарды десе де қабырғасы қатып бұғанасы бекімеген әр үйдің ерке қызын өздеріңіздің отбасыларыңызға келіндікке алу ары қарай келіндік тәлім тәрбиені беру оған ол енді ененің басты міндеті болса керек деп айтуымызға әбден болады иә ендеше күләш ханым мынаны айтыңызшы келін қайын ененің топырағынан деген бар өзіңіздің келініңіз асылхан ханым бізде енді шығармашылыққа жақын адам екен байқаудан байқау қоймай барлығына қатысып келе жатыр екен деп айтуымызға болады сіз осыны бір байқауларға қатысушы ма едіңіз мен бұрын қатысып көрген жоқпын өзім біздің уақытымызда енді ондай байқауда болған жоқпыз енді ол бір совет заманында өмір сүрдік қой енді иә біздер ол уақытта енді жұмыс істеп жүрдік бірақ менің өзім де енем еш уақытта мені жұмыстан қалдырып көрген кісі емес еді мүмкін шығармашылыққа жақын болған шығарсыз ән айтатын қабілетіңіз бар ма былай енді өзіміздің ортамызда айтамыз ғой енді былай неге шығып айтып көрген жоқпыз бұрын студент кездерімізде бір телевидениеге бір келгенім бар қайда ол уақыттар 77-78 жылдар бір келдім
Осында бір неменен темір техника, мына темір селқыс техникумында оқыдым, біздің бухгалтерлік бөлімінде. Сонда біз сол неден қатысып, біздің техникумнан қатысып, осында біз бір жаңағы неменен ағайменен келіп бір қатысқанымыз барды. Содан кейін ешқайда қатысып көргеніміз жоқ. Одан кейін жұмыс болды соныменен. Ендеше сіздің келініңіз сіздің осындай шығармашылық қабілетіңізді ашты десек те артық болмас. Өзіміздің ортамызда ән айтатын қабілетім бар деп айтып қалдыңыз ғой. Өзіміздің ортамызда дегеніміз енді ағайын туысың арасында отырып, шайды сораптап, айналдырып, ше отырып, ой, арысың жағасында деген ба? Енді мына жаныңда тұрған осы бір домбыра қызық болып тұр, иә, домбыра мүсінді. Яғни бұны тігуге қанша уақыт кетті? Енді бұл тігінші болу керек секілді. Кім тікті, кімнің қолынан шыққан дүние деген секілді. Бұл жұмысты жасауға жаңа айтып кеткенде 3 күн уақыт өтті. Енді өздеріңіз мұқият байқап қарасаңыздар, тегін, екі ішегін, құлағын, үкісін, ноталарын барлығын енді домбыраны шынайы түрде көрсетуге тырыстық. Бұл жұмысты жасауға маған құрбым Аягөз деген құрбым бар, сол қыз көмектесті. Аягөзге де үлкен рахметімді айтқым келеді. Аман сау болсын, бала шағасын қызығын көрсін. Бірінші орын алуыңызға сол Аягөздің де үлкен көмегі бар. Расында шынайы көрді деді екен, иә? Иә, расымен оның көлемі де өте үлкен. Сонымен қатар бұны құрудағы идеясы ұнап тұр. Расымен қазіргі уақыттағы бір проблема болды десек те болады, иә? Асылқан ханым, сіздің мамандығыңыз қандай оқыған? Негізі мен бастауыш класс мұғаліммін. Қазір декреттік демалыста отырмын. 55-ші мектепте жұмыс жасаймын. Жұмыс жасайсыз, иә? Мұғалім. Иә, келін болғаннан кейін мүмкін жұмыстан да қол үзілді ме деп ойлап қалған. Енді осынау байқауларға қатысып келе жатырсыздар, жүлделі орын алып келе жатырсыздар. Алдағы уақытта байқаулар болса, қатысу ықтималдылықтарыңыз қандай? Алдағы уақытта қойып отырған жоспарларыңыз қандай? Бөлісе кетсеңіздер. Не айта берейін, иә? Енді егер жақсы енеңіз ялшар екен. Егер жақсы жарыстар болса, қоғамға жаңағы пайдасы тиетін жақсы жарыстар болса, әрине неге қатыспасқа? Бірақ кейде ойлап қоямын, барлық жарысқа қатысып келатын кейде ұялам бар ғой өзім. Бәріне қатысып келатын кішкене басқа адамдар да қатыссыншы деп ойлап қоямын кейде. Бірақ неге, егер өзіңнің ынтаң болып тұрса, өзіңнің қабілетің болып тұрса, қатысуға деген ниетің болып тұрса, неге қатыспасқа деп ойлаймын. Әрине ол кезде менің жолдасым да, мама да қолдайды бізді қатысуға. Керемет. Енді сізге алдағы уақытта тек сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта тек байқаулардың жүлдегерлері атана беріңіз.